отандық танымал әнші Қарақат Әбілдинаның анасы өмірден өтті. 14 баланы дүниеге әкелген батыр ананың бақилық болғаны туралы эстрада жұлдызының өнердегі құрбылары Мадина Садуақасова мен Алтынай Жорабаева жеткізген. Мадина Садуақасова алғашқылардың бірі болып, қалың көпшілікке құрбысының отбасындағы қайғылы жағдайды жеткізді. Ол Instagram парақшасында арнайы жазба жариялады. Бүгін жан құрбым Қарақаттың аяулы анасы барлығымыздың аялы алақанымен сипап, ақыл-кеңестерін айтып, батасын беріп отыратын Қаламқас апамыз дүниеден озды. Орны толмас қайғы, отбасына қайғырып көңіл айтамыз. Жаны жәннатта шалқысын, арты қайырлы болсын, деп жазды Садуақасова. Алтынай Жорабаева да Қарақат Әбілдинаның жанұясына қайғыра көңіл айтып, әлеуметтік желіде Қаламқас апа туралы естеліктермен бөлісті. Біз адамдар бағыттас жолаушылармыз. Кім түседі келесі аялдамадан? Демекші, кеше кіммен қоштастық? Бүгін кімді соңғы рет көріп тұрмыз? Білмейміз. Видеода да солай қоштасып тұр екенбіз. Тек қана Қарақаттың емес, бәріміздің анамыздай болып кеткен ақ жүрек, көк пейіл, кең пейіл Қаламқас анамыз Аллаға қайтты. Мұндайда мұсылман Алладан келдік, Аллаға қайтамыз деп сабыр етеді екен. Рамазан айында өмірден озған анамызды Алла рахмына алсын, жәннаттық болсын, деп жазды әнші. Айта кетейік, Қарақат Әбілдина көпбалалы отбасында өскен. Оның әкесі Тұяқбай мен анасы Қаламқас 14 баланың ата-анасы атанды.